Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, сағат тілі 9:00, аймақтың бастарнасында жаңа күн ақпараттық сазды бағдарламасы, біз бастаймыз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, жақсы күн жақсылығын ала келсін дей отыра, Ертіс арнасының беташар бағдарламасы жаңа күн өз жұмысын бастайды. Я бүгін жұма, тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын, ал бүгінгі бағдарламада өздеріңізге танымдағы ақпараттар легін ұсына отырып, таңғы ереше көңіл-күй сыйлайтын жүргізушілермен таныс болыңыздар. Байтұрсын Жұмабай және әріптесім Салтанат Бауыржанқызы. Жалпы бүгінгі атаулы күнге ең маңызды күнге көз жүгіртейік бірге. Я биыл ғылым геолог, металлогения ғылымының және мектебінің негізін қалаушы, Қазақ КСР ғылым академиясының тұңғыш президенті және академика Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың туғанына 125 жыл толады. Сәтбаев Қаныш Имантайұлы 1899 жылы 12 сәуірде дүниеге келген. Оның есімі Қазақстанның өнеркәсібі мен ғылымының қалыптасу кезеңімен тығыз байланысты. Осы орайда айта кеткен жөн, дәл қазір орталық алаңда ғалымның құрметіне гүл шоқтарын қою рәсімі өткізілуде. Жалпы бұл рәсім туралы, шара туралы аймақтың бастарнасында Ертіс ақпарат жаңалықтар топтамасынан көре аласыздар. Сондықтан бүгін жалпы Ертіс арнасы үнемі қосулы болсын дегіміз келеді. Ал жалпы атаулы күн Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың 125 жылдық мерейтойы жалпы бүгінгі күнге тұспа-тұс келіп отыр. Осы орайда бірінші кезекте ғалым геологтың өмірімен бірге танысайық, арнайы бейне материалға көз жүгіртсек. Бірге тамашалайық. Қаныш Имантайұлы Сәтбаев 1899 жылы 12 сәуірде Павлодар облысының Баянауыл ауданында дүниеге келген. 1911 жылы ауыл мектебінде бастауыш білім алып, Павлодардың орысша қазақша училищесіне түседі. Ал 1914 жылы Семейдің мұғалімдік семинариясында оқиды. Оны бітірген соң ауылында мұғалім және халық соты болып бірнеше жыл қызмет атқарды. 1926 жылы Сәтбаев Атбасар түсті металл серіктесіне келгеннен бастап көп жылдар бойы Жезқазған, Қарсақпай, Ұлытау, Торғай, Атбасар, Есіл даласын зерттеді. Сол зерттеудің нәтижесінде Жезқазғанның байлығын анықтап, көптеген кен орындарын ашады. Түсті металл кендері марганец, силикат, құрылыс, басқа да өндіріс кендері ашылды. Көмір орны анықталды. Қалың қатпар қорғасын, жез, күміс табылды. Қара темір алтын мен молибденді ашты. Қаныш Сәтбаев ашқан жер қойнауындағы байлық қазналарында осы күнгі өндірісті көркейтуге негіз болған химия элементтерінің барлығы бар деуге болады. Кен байлығын ашумен бірге сол қазба байлық шығатын жерлерге заводтар салдыруға зор үлес қосты. Тау-кен шикізатын басқа жерлерге тасымай, сол жерлерде қорытатын заводтар құрылысының қажеттігін дәлелдеді. Соның нәтижесінде Ұлы Жезқазған, Ұлы Алтай өндірісі орындары, Қарағанды темір балқытатын заводы, Қарағанды Ертіс каналы, Қаратау фосфориті салынды. Осы арқылы Қазақстанның өндіріс шаруашылығын өркендетуге күш салдым. Қаныш Сәтбаев өнердің сан саласында озық болған, музыка тыңдағанды ұнатқан және биді жақсы көрген. Археолог ғалым Әлкей Марғұланның айтуынша, Қаныш Сәтбаев полька, мазурка, вальс билерін билеуге қызыққан екен. Қаныш Имантайұлы алғашқы қазақ мектептеріне арналып ана тілінде жазылған алгебра оқулығының авторы. Алғашқы ғылыми еңбегіне жататын бұл оқулықтың көлемі 1642 беттен тұрған. 1947 жылғы наурызда Қаныш Сәтбаев КСРО жоғарғы советінің делегациясы құрамында Англияға барған. Сапар барысында қазақ ғалымын алғаш көрген Ұлыбританияның әйгілі саясаткері Уинстон Черчилл зор денелі Қанышқа қарап, қазақтардың бәрі сіздей алып па деп сұраса керек. Сонда қанеке, о не дегеніңіз, Черчилл мырза, олай емес, мен қазақтардың ішіндегі ең кішкентайымын, халқым менен де биік деп жауап беріпті. Қаныш Сәтбаев 641 еңбектің авторы. Оның 534-і орыс тілінде, 98-і қазақ тілінде, қалғандары басқа тілдерде жарық көрген екен. Ғылыми еңбектерінің басым көпшілігі Қазақстанның минералдық қоры, мыс рудалары, түсті металдары, көмір, мұнай, газ, басқа да шикізат ресурстары жайында болған. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, бағдарламаны әрмен қартай өрбіте отырайық. Жалпы қазіргі таңда Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың мерейтойына арналған түрлі шаралар легі шаһарымызда ұйымдастырылып жатыр. Солардың біріне тоқталсақ, жалпы Павлодар қаласының музейлері ұйымдастырып жатқан шаралар қандай және бұл шаралар қандай ерекшелігі бар екені туралы бүгін студиямызға келіп отырған өлке тарихы бөлімінің басшысы Гүлжайнат Алиева. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Көрдік. Жақсы. Тамаша. Енді белгілі тұлға, ғалым геолог
Қаныш Имантайұлы жайлы жалпы 125 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырып жатқан шаралардың дені осы музейлер арасында ұйымдастырылып жатыр. Енді осы орайда сіздердің музейлеріңізде қандай шара ұйымдастырылады, ерекшелігі қандай және осы басым көпшілігі қатысатын бұл жас ұрпақ, келешек ұрпақ осы бағытта жұмыс жасап жатқан, білім алып жатқан оларға қандай тағылымдық ой беріледі, сол туралы өзіңіз мағлұмат бере кетсеңіз. Бүгін өңіріміздің ұлы перзенті дара-дарын Қаныш Имантайұлы Сатпаевтың 125 жылдығы қазақ халқының маңдайына біткен ғұлама ғалым, данышпан мерейтойын атап өту аясында музейлерде әртүрлі шаралар өткізіледі. Бүгін академиктің туған күніне орай Ботаник тарихи өлкетану музейінде дара-дарын Қаныш Сатпаев көрмесі ашылады. Содан кейін келешекке кемел біліммен деген атты өлкетанулық сабақ өткізіледі. Биылғы жылы маусым айының ортасында республикалық ғылыми практикалық конференция өткізіледі. Ғалымдар, тарихшылар мен өлкетанушылардың қатысуымен академик ғалым Қаныш Имантайұлы Сатпаевтың қалдырған мұрасын зерттеудегі жаңа ойлар, жаңа пікірлер және жаңа мүмкін ашылымдар, ұсыныстар болады. Одан кейін музейді қалыптасқан дәстүрі бойынша Қазақстан Республикасының музейлерімен қарым-қатынас негізінде бізде ауыспалы көрмелер бар. Осы жоспар бойынша бізде Өскемен қаласында және Петропавл қаласында Қаныш Сатпаевқа арналған тұлғаларға тұғыр болған Ертіс Павлодар өңірі деген арнайы көрмені апарып, біз Қазақстанның жұртшылығымен таныстырамыз біздің жерлесіміздің өмірі мен қызметімен де. Я жаңа сөз барысында айтып өттіңіз, Қаныш Сәтбаевқа арналған Қаныш Сәтбаев жайлы сабақтар өтеді деп көрінеді. Сол сабақтар жайлы толықтырып өтсеңіз, негізі кімдерге арналған, оқушыларға немесе жастарға? Я арнайы біз енді өңірімізден шыққан тұлғаларды мақтан тұтамыз. Сондықтан қазіргі таңда бізде осындай қазақстандық патриоттықты тәрбиелеп келешекке ұмтылған білімді, дарынды жастарды тәрбиелеу мақсатында біз колледж, мектеп оқушыларын, жоғарғы оқу орындарын, студенттерін қатыстырып, әртүрлі қоғамдық бірлестіктерді қатыстырып, осы Қаныш Сатпаевтың жан-жақты сондай дарынды тұлға болғанын және осындай тұлғаларға қарап, өмір сүріп, отан үшін қызмет ету керек деп осындай біз сезімді туындыруға өзіміз талпынамыз, осы мақсатта жұмыс жасаймыз. Тамаша. Жалпы бірінші кезекте қазір айта кеткен жөн, осы география саласы бойынша білім алып жатқан жастар Қаныш Имантайұлының барлық еңбектерімен жеке танысып болып табылады. Жалпы оларға да арнайы, өзіңіз айтпақшы мінекей, басқа да аймақтарға жол жүріп, көшпелі музей көрмелерін ұйымдастыруды жоспарлап жатыр екенсіздер. Іске сәт дейміз бірінші кезекте, қазіргі таңда елімізде кең көлемде орын алып жатыр. Осы жақында ғана Ақмоладан келіп, басқа да аймақтардан осы Павлодар шаһарына келіп, өз тұлғаларының, өз топырақтарынан туған нар тұлғаларының заттарына келіп, көрме ұйымдастырып жатыр ғой. Енді бізде де осындай мүмкіндіктер туып жатыр. Өте үлкен бір басқа да аймақтарға да, басқа бір шаһарларға да тұлғамыздың еңбектерін, жалпы өмірін таныстыруға үлкен бір мүмкіндік деп айтуға болады бұның барлығын. Енді дегенде айта кетсеңіз, қазіргі таңда Қаныш Имантайұлы Сатпаевтың осы минералдары, барлық зерттеген заттары жалпы біздің шаһарымызда қай музейлерде орналасқан және шаһарымыздың көрермендері, осыны көргісі келетін, барғысы келетін жандар қайда барып мүмкіндік ала алады осы шаһарымыздағы барша бүкіл музейлердің арасынан? Бізде жаңадан ашылған мультимедиалық музей Ертісте, онда арнайы зал бар, геология және күн жүйесі деген залымыз бар. Осы залда
музей құрылған кезде арнайы университет бізге сыйға тартқан Қаныш Имантаев. Қаныш Имантайұлы Сатпаевтың қызы Мейіз Қанышевна, геология, минералогия ғылымдарының докторы, өзінің көп жылдар бойы жұмыс жасап, геологиялық барлау жұмыс барысында табылған минералдар коллекциясы осы залда ұсынылған. Сонымен қатар біздің музейімізде кабинетте қолданған жазу құралдары бар. Сатпаевтың және не жаңағы буклетте бізге тапсырған музейге бір келуші құрметті қонақ, ол онда Мейіз Қаныш қызы Сатпаевтың өзінің қолымен сыйға тартылған буклет, жалпы өмірі туралы, балалық шақ туралы суреттермен танысуға болады. Сонымен қатар бізде енді өңіріміздің арнайы Павлодар облысының Баянауыл мемориалдық музейі бар, сонда да жиналған коллекциялармен таныса алады. Тамаша. Жалпы жалғастыра отырайық, осы орайда дәл қазір студиямызға буклеттен бөлек кітаптар келген екенсіз. Жалпы осы туралы өзіңіз мағлұмат бере кетсеңіз. Жалпы бұл осы музейге келген меймандардың бірі, иә, өздеріңізге құрметті қонақтардың бірі қалдырған екен. Ішінде жаңа ана өзіңіз айтпақшы, балалық шақтағы суреті дәл қазір қымбатты көрермен сіздерге де ұсынылып отыр. Балалық шақтағы, жалпы жас кезіндегі Қаныш Имантайұлының жеке суреті, және бұдан бөлек осы Қаныш аға осындай еді деген кітап туралы айта кетсеңіз өзіңіз. Қаныш Имантайұлы Сатпаев тек қана геология, минералогия емес, сонымен қатар Қазақстан Республикасының металлогениялық картасын жасаған болатын, пайдалы қазбалар және тағы да бір үлкен жобасы іске асырылған. Бұл Ертіс Қарағанды арнасы. Ертіс Қарағанды арнасы туралы өлкеміздің Баянауылдың тумасы, соғыс ардагері, өлкетанушы, жазушы Қалмұқан Исабай басынан бастап жаяу өткен болатын, сол туралы оның кітабы бар. Енді Қалмұқан Исабай тарих бойынша, өлкеміз тарихы бойынша өте көп кітаптар жазған, сондықтан біздің музейге келген кезде міне Қаныш аға осындай еді деген өзінің естелік кітаптарын және кездескен ақсақалдардан әңгімелерін қағаз бетіне түртіп отырып осындай бізге сыйға тартқан болатын. Негізі осы қазіргі ұйымдастырып жатқан шараларыңызға жастардың қызығушылығы артуда ма? Иә, өйткені осындай білімді ішінде от жанып тұрған жастар, олар мен қандаймын, кіммін, қай жерде тудым, мына көше неге мынандай, мына ескірткіш неге мындай, немқұрайлы қарамайтын жастар осындайға қатысып, өйткені әркімнің өзінің өміріне келгеннен кейін өзінің бір қойған мақсаты бар. Болсын өнер, болсын ғылым, болсын немесе спорт, болсын бір өзіне тұлға ретінде көрсетуге, сондықтан қызығушылық танытып біздің сондай белсенді жастар әрқашан бізге музейге келіп қатысады. Тамаша. Жалпы тек қана қазіргі таңда ұйымдастырып жатқан шараларға байланысты бүгінде үлкен бір ауқымды шара, жалпы бүгінгі күнге тұспа-тұс келген Қаныш Имантайұлының 125 жылдық мерейтойына қазір гүл шоқтарын қою рәсімінде ұйымдастырылып жатыр шаһарымыздың орталық алаңында. Тағы да қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік, жалпы шараның қалай өткені туралы аймақтың бас арнасындағы Ертіс ақпарат жаңалықтар топтамасынан бүгін біле аласыздар, сондықтан арна қосулы болсын дегіміз келеді. Жалпы бағдарлама барысында бүгін Қаныш Имантайұлының барлық зерттеген еңбектеріне, өміріне жеке тоқталып, мағлұматтың деректерін барлығын өздеріңізге ұсынатын боламыз. Сондықтан қымбатты көрермен, дәл қазір эфиріміз шағын бір үзіліске кезек бермек. Үзілістен кейін бағдарлама жалғасын табады. Арна қосулы болсын. Шаһарымызда ғалым-геолог, академик Қаныш Сәтпаевтың 125 жылдық мерейтойы аясында ақын-жазушы Жұмағали Қобағайдың жаңа кітаптарының тұсаукесері өтті. Қаныштың рухани әлемі атты шарада қалам иесінің Сәтпаевтар әлемі және сақ дәуірмен сабақтас оқиғалы оюлар атты жаңа кітаптар жарық көрді. Жаңа бір тың деректер тауып, қиыншылық көрген, зобалаңға ұшыраған, құрбандыққа шалынған
Сәтбаевтардың, Қаныш Сәтбаевтың ағалары туралы, нағашылары туралы, және өзім кездескен көрген жағдайларда осы Сәтбаевтар әлемі кітабында беруге тырыстым. Сол арқылы Сәтбаев айналасының сабақтастығын, бір-біріне туысқандық қарым-қатынастарын, ғылымдағы жолын айтқым келді. Қолына қалам ұстаған жазушының әлі де жазары, руханиятқа қосар үлесі зор. Айта кетейік, алдағы уақытта ғалым тау тұлға Қаныш Сәтбаевтың мерейтойы кең көлемде аталып өтпек. Я құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Тікелей эфир номер 33-90-35. Біздің қонақтарымызға деген сауалдарыңыз немесе құттықтауларыңыз болса, хабарласып жеткізсеңіздер болады. Я Гүлжанат ханым, осы тұста біз осы бүгінгі өтетін шаралар жайлы айтып жатырмыз. Негізі өзіңіз толығымен толықтай өтсеңіз. Я бүгінгі өткізілетін көрмеде біз қорда сақталған академиктің жинақтарын, ғылыми жазбаларын, ғылыми еңбектерін қойдық. Сонымен қатар минералдар коллекциясы ұсынылды. Және өмір жолын қызметін суреттейтін тарихи суреттер қойылған. Тағы да айтып кететін бір жайт, 1935 жылы Қарсақпай кен орнын барлау зерттеу кезінде Қаныш Имантайұлы Сәтбаев 1397 жылы Тамерланның Ақсақ Темірдің жазуын табады таста қашалған. Сол тарих белгісі ретінде Тоқтамыш ханмен күрескен шайқасқа шыққан кезінде жеңіп, сосын осындай таста өзінің жазуын қалдырған болатын. Және бізде бейіл геолог қолөнер шебері Бақыт Сагандықовтың отбасынан бізге бір осындай сирек құнды жәдігер болып түсті. Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың жан дауысы 58-60 жылдары партия съезінде сөйлеген сөзі, оны біз бүгін келушілерге ұсынамыз. Енді өйткені ол арнайы сондай тыңдаған кезде ол кісінің ұлылығы, ол кісінің сонымен қатар кішіпейілігі де, білімділігі де көрсетіледі. Шынымен де, білімділік демек жалпы қосарым бар. Қазіргі таңда да ел аузында жалпы Қаныш атамыздың шетелге жиі шыққан дейді, осы минералдарды зерттеу барысында сол кезде басқа бір шетелдік сұрайды екен. Қазақстанда жалпы қазақтардың бойлары осы сіз сияқты барлық ұзын ба деп сол кезде айтқан ғой. Жоқ, оның арасында мен ең кішкентаймын, менен де ұзын қазақтар бар деген сияқты, менен де алыптар бар деген сияқты, осындай бір ғұлама сөзі қазіргі күнге дейін ел аузында барлық жастарға да тағылым болып келе жатыр. Жалпы осы орайда өзіңіз қосымша айта кетсеңіз, бұл шарада қатысатын жалпы шараға қатысушы тұлғалар жайлы айта кетсеңіз, құрметті қонақтар санынан кімдер осы шарада? Біз енді бүгін ғылым күні, біз ғылым оқытушыларды шақырдық, Торайғыров студенттерін шақырдық, және экономикалық колледж студенттері, ұстаздары қатысады. Сонымен қатар осындай экспедицияларды жалғастыратын ретінде бізде ПавГеоның директорын қатыстық, өйткені олар өзінің солай ұжымдастырып балаларды өлкенің тарихымен және экспедиция қалай өткізуді үйрететін Вервекин Александрды шақырды қатысуға. Сонымен музей қызметкерлері болады. Я айтып жатырсыз, жастар болады деп. Осы тұста Қаныш Сәтбаевтың ашулары көп қой, оның ғылыми зерттеу жұмыстары көп. Осы ғылыми зерттеу жұмыстарын ішінде бір атап өтетіндей ірі жұмыстарын өзіңіз біздің құрметті көрермендерімізге баяндап өтсеңіз. Я ол ірі жобалардың бірі бұл металлогениялық карта. Өйткені жер қойнауында астында жатқан қандай пайдалы қазбалар, тек қана біздің мына өңірімізде емес, бүкіл Қазақстанды зерттеп, Қаныш Имантайұлы Сәтбаев қазіргі өнеркәсіп пен өнеркәсіптің дамуына үлкен үлес қосқан. Осы гидроэлектростанциялар, арналар және осы заводтар,
әртүрлі комбинаттар осы картаға негізделіп салынған болатын. Тамаша. Жалпы бағдарлама барысында мінекей осы мерейтой иесі Қаныш Сәтбаевтың 25 жылдығы аясында өткізілетін шаралар туралы баяндап жатырмыз. Бұдан бөлек енді басқа да шараларға тоқтала кетсек, осы орайда айта кетсеңіз, жалпы шаһарымыздағы музей алдағы уақытта қандай ауқымды жоспарлар бар? Сол туралы өзіңіз бөлісе кетсеңіз. Бізде енді ең алдымен біз қазіргі таңда осы Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдығына арналған республикалық ғылыми-практикалық конференцияға дайындық жұмыстарды жүргіземіз. Жұмылдырып, әр жақтан білім саласынан, ғылым саласынан мамандарын шақырып, осы конференциямыз жақсы өтсін. Және күнделікті біздің мерейтойлық даталарға арналған шаралар және басқа да алдымызда қойылатын 18 сәуір мысалы халықаралық мемлекеттік ескерткіштерді қорғау күні, Қазақстан халқының бірлігі күні, одан кейін халықаралық музей күні, онда қазір біз музейдегі түн жобасын дайындаудамыз. Осындай шаралар өзінің жалғасын тауып, жаңа бір идеялармен енді келушілер көп болсын деп осындай мақсатта біз жұмысты өткіземіз. Осы тұста сіз болашақта болатын шаралар жайлы бөлісіп жатырсыз. Енді кезекте мені қызықтырып отырған сұрақ, бұл өткен бір ірі шаралар жайлы айтып өтсеңіз, және олардың берген нәтижесі қандай болды? Бізде қазақ халқының ұлттық кодын қалыптастыру мақсатында Наурыз кезінде Ұршық фест атты облыстық фестиваль конкурс өткен болатын. Өйткені біздің ежелден ғасырлар бойы әжелеріміз, апаларымыздың келе жатқан қол өнерінің өте жоғары дамыған, қазіргі біз музейдегі қойылған экспонаттардан көруге болады. Осы тарихи сабақтастық үзілмесін деп осы мақсатта қазіргі таңда бүкіл өңіріміздің ауылдарынан, аудандарынан осындай ұршық үйретін қыз-келіншектерді шақырып қатыстырған болатымыз. Ол сонда үлкен шара өзінің бір несін тапты, қалай? Жылы лебін тауып, қазір көпшілікке өте қызығушылық білдіріп жатыр. Тіпті енді қатысушылардың өзіне қарасақ та, жалпы бұл істі ұмытпай ғасырлар бойы атадан балаға насихатталып келе жатқан осындай өнер түрі қазір осы Ұршық фест арқылы бір керемет әсерге бөлендік деп бөлісіп жатқан болатын қатысушылары. Сосын тағы да айтып кететін бұл Наурыздың ортасында ұлы даланың ұлы тұлғалары биылғы жыл мерейтойлық жыл Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдығы, Әлкей Марғұланның 110 жылдығы, Жүсіпбек Аймауытовтың, Шәкен Аймановтың мерейтойлары осы тұлғаларға арналған республикалық конференция өткен болатын. Конференцияның жұмысы нәтижесінде ғылыми мақалалардың жинағы шығарылды. Осы ірі шаралар осы 4 ай кезінде өткен осында ірі шаралар. Тамаша. Осы орайда дәл қазір біздің бағдарламаға тікелей эфирге қоңырау шалып жатқан көрерменіміз бар екен. Кезек берсек, қайырлы таң, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді мен шығарым деп едім. Алып. Естіліп тұр. Сұрағыңызды қойсаңыз болады. Қайырлы таң. Бәріңізді құттықтаймын. Гүлжәннәт Мағарызына туралы көп айтуға болады. Міне неше жыл қандай автор СССР болғанда да, міне біздің өзімізді Қазақстан болғанда да, жүргізетін бізде біздің салдыр болғысын әрдайым автомандарды бәр жерге апарады, біздің экспонаттарды, бәрі біздің жүргізіп конференцияны үлгілі. Мен тілеймін, бер саулық, жақсылық, бәрі келе жатқан жақтан үлгі алсын. Тілеймін, осы біздің салдыр болғысын қалай ұстап тұр, Гүлжәннәт Мағарызына ұзындарды жүргізгендерім. Мен де тілеймін, тек бәрі жақсы болсын, осы салдыр болғысын
әрдайым бірінші болып жүрсін. Сіздерге де тілейтінім жақсылық, әрдайым осы құлағымыз жақсылық қалай естісін. Бәрдерімізге денсаулық, бейбітшілік, махаббат. Тамаша. Үзігі тілегіңізге рахмет. Жалпы бағдарлама барысында өзіңізге де алғыс білдіріп жатыр. Жалпы осы рухани бағытта, иә, өлкетану жұмыстары аясында көптеген еңбектерді, жұмыстарды атқарып жатыр екенсіз. Рахмет, рахмет. Енді аты жөнін сұрайын деп едім, мүмкіндік болмай қалды бірден. Өзіңіз жүрек жалпы тілегін білдіргеннен кейін. Енді жалғастыра отырайық. Жалпы мінекей осындай ауқымды шаралар ұйымдастырылып жатыр. Бұның барлығы деу керек осы жас ұрпаққа деген, иә, олардың білім мен осы қазақтың маңдайына біткен нар тұлғаларын туралы бар мағлұматты білу үшін, иә, осындай деректерге көз жүгіртіп әрдайым осындай деректерді біліп жүру үшін ұйымдастырылып жалпы рухани тағзым жасалып жатады. Жалпы бұл шаралардың нәтижесі, осы бүгінге дейін ұйымдастырылған шаралардың нәтижесі қандай болды? Жалпы қандай ерекшеліктерге ие болып жатыр? Бұл қандай деңгейге дейін өсті? Өзіңіз осы туралы баяндай кетсеңіз. Мен не ретінде, енді тарихшы, өлкетанушы, музей қызметкері ретінде біздің балалар сарайы өткізілетін әртүрлі облыстық конкурстарға қатысамын. Сонда мен қазіргі өсіп жатқан оқушылардың деңгейін көріп тұрмын. Олар жан жақты білімді, әрқайсы өзіміздің тарихымыз, тұлғаларды білуге тырысады, және оларда өздері өзінің озық идеясын бөліседі. Мен оны біздің мына жауап ретінде мен оны көремін. Өйткені өсіп жатқан, келе жатқан жаңа Қазақстанның жаңа жастары, ол келешек олардың қолында, олар сондай талпынған, ынтасы бар, жоғары деңгейде жастар өсіп келе жатыр, сол бізді қуантады. Тамаша, бәрекелді. Енді бағдарлама барысында тікелей эфирге тағы да қоңырау шалған көзіменіміз бар екен. Жалпы кезек бере кетсек. Қайырлы таң, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң. Оларға айтын әкімізді мен құттықтаймын. Және мына келген қонағымызға бірнеше рет біз ұлттық кеңесте қатысушымыз. Және мынау жасаған қатысушыларға рахмет. Тамаша, бәрекелді. Алғыс білдіреміз өзіңізге де. Ғали апай, өзіңізге де осы ізгі тілегіңізге алғыс білдіреміз. Бағдарламамызға қосылып, жалпы жылы лебізіңізді білдіріп жатырсыз. Және бүгінгі де мерекеге. Рахмет. Тілеген тілектеріңізге көптен көп рахмет. Жалғастырып отырайық. Ғалия Сұңғатова, Кәусар Бұлақ аталар әжелер ұйымының мүшесі, өз жалпы бүгінгі күнмен өзіңізді көре отырып, рахмет, жалпы құттықтау білдіріп жатыр. Рахмет. Түсінген бойынша өздеріңіз ұйымдастырған ұршық фест жобасы аясында қатысушылардың бірі екен. Жалпы барша осы шаһарымызды, өңірімізді айналып өткен керемет ұйымдастырылған шара болған екен. Жалпы жалғастыра отырайық. Жалпы бүгінгі бағдарламада Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып отырған шаралар легіне тоқталып, өте қызықты мағлұматтарды көрермендерге ұсынып жатырмыз. Мінекей, алдағы уақытта да шаһарымызда шаралар ұйымдастырыла отырып, басқа да аймақтарға көшпелі музей аттанбақ. Барлығына тек қана іске сәт дейміз. Көп рахмет. Енді осы тұста біздің құрметті көрермендерімізге деген өзіңіздің жылы лебізіңізді немесе сәлемдемеңізді жолдасаңыз болады, сөз сізде. Құрметті көрермендер, сізде атқарып жатқан жұмыстарыңызға сәттілік, мол табыс тілеймін, жетістік, дендеріңізге саулық, отбасында баянды бақыт, береке, балалар, туған туыстар бары аман болсын. Өздеріңіз қандай мақсат қойдыңыз, осы өмірде соған жетуіңізге тілектеспін.
Я сізге де көптен көп рахмет. Алда қойған жоспарларыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Жұмысыңыз жемісті болсын. Я құрметті көрермен, ары қарай сұхбатымызды жалғастыру үшін аздаған үзіліске көңіл бөлейік, ендеше бізбен бірге болыңыздар. Павлодар и Джисказган связывает имя Ханыша Имантаевича Сатпаева. Именно благодаря природной интуиции и упорному труду байнаульского гения на карте мира появился город Джисказган. Большой Джисказган, который по праву называют детищем Сатпаева. Наша съемочная группа сегодня направляется в область Улутау, в те самые места, где начиналась трудовая биография первого казахстанского геолога. Поехали с нами! Туған жердің тағдыры толғанпаған, жаны тебіреніп, ол туралы ойланбаған адамды қайтып азамат дейміз. Өз елінің қаратасын мақтан ете алмаған, өзге жердің алтынында мақтап жарытпақ емес. Қаныш Сәтбаев.
Жалғастырамыз қымбатты көрермен аймақты бастарын асында жаңа күн ақпараттық сазды бағдарламасы. Бағдарлама барысында өздеріңізге бүгінгі мерейтой иесі Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың 125 жылдығына орай жалпы танымдық ақпараттармен эфиріміз өткізілуде. Енді осы арайда бағдарламамызды жалғастыра отырайық. Студиямыздың келесі бір мейманы география магистры, география білім беру бағдарламасының жетекшісі Мұрабек Омаровтың студияда қонақта. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Жалпы бағдарлама барысында біздің студиямызға дейін дәл қазір орталық алаңда ұйымдастырылған Қаныш Сәтбаев 125 жылдығына орайластырып, гүл қою рәсімі, гүл шоқтарын қою рәсімінен кейін бірден студияға келіп жатырсыз. Жалпы осы орайда өзіңізбен бөлісе кетсек, енді география білім беру бағдарламасының жетекшісі ретінде айта кетсеңіз, Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың барлық еңбектеріне, зерделеулері қазіргі таңда жас ұрпақтың осы география саласында білім алып жатқан маман иелері үшін қаншалықты маңызды және олардың осы Қаныш Сәтбаев туралы деректер қаншалықты жеткізіліп жатыр? Әрине, енді мына біздің әлкей Марғұлан атындағы педагогикалық университеттің география білім беру бағдарламасында оқитын студенттерге біз енді келгеннен бастап оларға Қаныш Имантайұлы Сәтбаев туралы ақпарат береміз. Яғни бізге студенттер Қазақстанның әр түкпір-түкпірінен келеді. Білесіздер, соларға мына Қаныштың туған жері осы Баянауыл аумағына қатысты, яғни тек қана білім беріп қана қоймай, біз оларды далалық практикада сол Баянауыл аумағында сол жерде Сәтбаевтың туған жерін көрсетіп, жаңағы сол Баянауылдың табиғатымен таныстырамыз. Енді алғашқы кезде, мысалы бірінші курс, екінші курс студенттері әрине біз енді жаңағы сабақ мазмұнында геология пәнін өтеміз ғой біз. Сол кезде осы Қазақстандағы геологияның негізін қалаған, жалпы Қазақстан ғылымының негізін қалаған Қаныш Имантайұлы туралы деректер береміз. Оның мысалын айта кететін болсақ, енді бастапқы не, әрине студенттерге біз бастапқыда Қаныш Имантайұлының студенттік шағы туралы, мысалы өткен жолы біз жиындар өткіздік. Онда Қаныш Имантайұлының оқыған кезеңдері, мысалы жаңағы Томбы университетінде оқыған кезеңде, сол кезеңде жүріп, тек қана ол жаңағы сол кезде оқып жүрген кезінде тек қана осы геология ғылымын ғана зерттемей, біз білеміз оның жаңағы жетекшісі болды УУСФ деген, Михаил Иванович. Сол кезде Қаныш жаңағы жан жақты болғандығын, яғни жан жақты интеллектуалды дамығандығын, Қазақстанның жаңағы геологиясы, УУСФ айтады Қаныш дейді бір 5 минут уақытын бос болса ол кітап оқуға арнаған дейді, яғни Қазақстанды толығымен зерттеген сол жақта жүріп. Сосын сонымен қатар, яғни ол басқа да салаларды зерттеген, яғни фольклор дейді, жаңағы өзі де ән айтқан. Сонымен қатар тағы да біз мынандай қызықты дерек таптық, яғни ол сол жерде оқып жүріп, мына кіші халықтар ғой, ресейдің туземдік үйірме дейді, соны жүргізген екен. Яғни сол жердегі басқа да халықтар арасында, яғни қазақ өнерін дәріптеп көрсетіп, өзі домбыра ойнап соны жүргізіп отырып, сосын кейіннен, яғни ол сол домбырасы жаңағы Томбы университетінің музейінде сақталған дейді. Сол кезде біз жаңағы студенттерге көрсетеміз, яғни тек қана бір ғана бағытта ғана емес, мына жан жақты болу керектігін, олардың жаңағы мына еліміздің дамуына болашақ. Енді әрине біз дайындап отырған мамандық ол география пәнінің мұғалімдері, болашақ яғни біздің ұлтымызды тәрбиелейтін мектептегі жаңағы балаларға алғашқы мына еліміз туралы, жалпы еліміздің байлықтары жаңағы оларды игеру, қолдану туралы үйретеді ғой. Сондықтан да біз жаңағы болашақ ұстаздарға жаңағы бойына осы Қаныш ағамызды мысалға келтіріп отырып, жаңағындай білімдерді соларға беріп, сынып, оларды сусындап үйретіп көрсетеміз, яғни. Иә, осы тұста өзіңіз география жетекшісі ретінде географиялық тұрғыдан Қаныш Сәтбаевтың зерттеген минералдарының ауқымдығы жайлы айтып өтсеңіз. Иә, әрине, жаңа айтып өттім, Қаныш енді жаңағы оқуын тәмамдағаннан кейін не істеді? Алғаш жаңағы Қарсақбайдан бастап Қазақстанның бірінші алдымен әрине ол геология бағытында зерттеді, иә, геолог болды, яғни пайдалы қазбаларды. Қаныш Имантайұлына дейін әрине оған дейін де зерттеулер болды ғой елімізде, бірақ олар жаңағы көбінесе ағылшын зерттеуші нелері болды, кен игерушілер. Олар тек қана жаңағы негізгі көздер
ойлар не болды, жаңа Қазақстан жеріндегі пайдалы қазбаларды игеріп жылдам өз мақсаттарын жарату болды. Оларда мына бір тұтас бір жинақтар болған жоқ. Соны қаныш сол әр жақта жаңа жиналған мәліметтерін барын біріктіріп Қазақстан жаңа геологиясын былай айтқанда негізін қалап, оны жаңа қай жерде қандай пайдалы қазбалар бар, соларды бәрін бір тұтас жинақтап, мынау пайдалы қазбалар Қазақстанның дамуына серпіліс береді деп айтып, кейіннен барып жаңа үлкен жазғызған идеясы дейміз. Сосын жаңағы мына сосын тек қана ол геологияны ғана зерттемей, біз білеміз, яғни ғылым академиясын филиалын ашып бастап па, сосын кейін өзі соны құрып, өзі басқарып, басқа да салалардың дамуына әсер еткен. Яғни геология былай айтқанда мына бүкіл Қазақстан ғылымының жетекші саласы болды. Енді нақты геологияның өзіне келетін болсақ, жаңа сайтыңызда, яғни ол әртүрлі пайдалы қазбалардың барлығын кендерін зерттеп, яғни болашақта бұл еліміздің дамуына қаншалықты үлесін, қандай қорлары бар екенін зерттеп, сосын енді негізгі басты еңбегі жаңа 55 жылы ол металлогения картасын жасаған. Металлогения деген, яғни бұл болжамдық карта. Былай айтқанда қазіргі кезде мысалы біздің елімізде пайдалы қазбалар бар, оны жыл сайын мысалы барлаулар жүргізіп отырады. Қанша қор бар, қаншаға жеткілікті, қанша жыл ол мемлекетімізді қамтамасыз етеді. Соның алдын ала картасын жасап кеткен, яғни қай жерде қандай қорлар бар, яғни мына ғалымдардың таңғалуы айтады, сол кезде 50-ші жылда жасаған болжамдары қазіргі кезде дегенде ол кезде мына қазіргідей ақпараттық нелер дамыған, компьютерлік технологиялар қандай есептеулер болмаған, сонда өзі қолмен есептеген есептеулер қазіргі немен дәл келіп тұр дейді. Көрдіңіз, сол кезде қанш былай айтқанда дайын нелер жасап кеткен кейінгі ұрпаққа. Сол картамен барып геологтар не дәл сол қорларды зерттеп, кейін жаңағы өндіріске іске жарата бастаған. Мен басты бір негізгі несі құнды еңбегінің бірі сол геологияға қосқан. Бұл жалпы Қазақстандық емес, жалпы мысалы енді кеңес одағы болып, жалпы әлемдік деңгейдегі жаңалықтардың бірі деп айтуға болады. Тамаша. Міне, өзіңіз де айтып жатырсыз, қазір енді шынымен де техника өте қатты дамыған заман. Соның осы зерттеулердің барлығын алдын ала және бірден тұжырымдама жасап, ақпараттың барлығын алуға мүмкіндік бар дегенде, өзіңіз айтпақшы, сол уақытта, сол заманда Қаныш Имантайұлының осы зерттеген жұмыстары қалай жүргізілген, оның бір ерекшелігі болды ма? Яғни геология деген енді нақты Қаныш Имантайұлы жаңа өзі келгеннен кейін, оқудан кейін өзіне қарсақпай деген жаңа сол мынау орталық Қазақстанның кендерін өзі барып, далада экспедициялық жолмен барып, қолымен қазып, енді мына бастапқыда Қаныш Имантайұлына жаңағы көп нелер қарсылықтар да болды. Яғни ол жерде ондай кендер жоқ, бұл жаңағы дәлелсіз текке шығымдарға ұшыратады, яғни ондай бізде қайдалық қазбалар жоқ дегенде жаңағы қарсы нелер де болды. Енді оны ақпараттардан білеміз. Қаныш оны барып, өз қолымен өзі барып, далада бәлен айлап жылдап жаңағы далалық жағдайларда қазып кендерді қолымен. Сосын жаңағы айтқанда жаңағы айтамыз ғой, бір терең бурлар дейміз, барлық өте қатты айтқанда физикалық еңбекті нені қажет, өз оның басында жүріп қиын жағдайларды жасалды ол сол кезеңдерде. Жаңағы тапшылығы болды, және бір жыл қанша мамандар тапшы болды дейді. Өйткені Қазақстанда сол кезде барлық жаңағы жаңа біз айтып кеттік, ағылшындар негізін қалады, яғни барлық шет елдерден келген жаңағы ресейлік, басқа да шетелдік былай айтқанда мамандар, инженерлер тапшы болды. Сосын Қаныш ағамыз не істеңіз, сол көріп, яғни өзімізді елімізді өз мамандарымызды дайындаймыз, жаңағы болашақ геология институтын құрған, кейіннен өзі басқарды соны. Сол жағынан да жаңағы елімізді болашақ мамандармен қамтамасыз ету жағында сол кезде қалыптастырып кеткен. Тамаша. Енді уақытқа қарасақ, үзілісіне уақыты келіп жеткен екен. Осы орайда қымбатты көрермен, дәл қазір арна шағын үзіліске кезек берейік. Үзілістен кейін бағдарлама да жалғасын табатын болады, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Арнадан алыстамаңыздар. Өз білімін өмірдің, өндірістің тәжірибелерімен нығайтып, байытып отыратын, тапқан ілімін үлкенді кішілі ашқан жаңалығын, халықтың қажетіне беріп отыратын ғылым ғана өз дәрежесінде заман талабының өресінде болады. Қаныш Сәтбаев. Я
құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Бүгінгі біздің ауқымды тақырымыз Қаныш Сәтбаев атақты геологтың 125 жылдығына орай болып отыр. Я, осы тұста өзіңіз қазіргі кездегі жастар арасында осындай үлкен ауқымды іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр деп айтып өттіңіз. Осы іс-шараларға қатысқан кездегі өзіңіздің алған әсеріңіз жайлы және қандай нәтижелерге қол жеткізе алдыңыздар, сол жайлы бөлісіп өтсеңіз. Яғни жаңа айтқандай осы мына биылғы жылы енді Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдығында мына республикалық көлемде іс-шаралар болып жатыр. Оның ішінде мына өзінің қаламызда да әртүрлі іс-шаралар қарастырылды. Оның ішінде мына Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы әмбебап кітапханамен біраз шаралар өткіздік. Оны яғни студенттерді сол кітапханада апарып жаңа Қаныш Имантайұлының еңбектерін, жаңа кітаптар, сол туралы жазылған, солармен таныстырдық, яғни өмірбаяны әртүрлі жинақтар жасалған ол жерде. Сонымен қатар енді мына біраз қала мектептерінде де біраз шығар, мысалы қалалық жаңа нөмір 35-ші мектепте, мына Павлодар ауданы Заря мектебінде жаңағы жас өркендермен кездесулер өтті. Соның барысында әрине мына жастардың, оқушылардың қызығушылығы жоғары. Қазіргі таңда енді мына қазіргі кезеңде ғылымға бет бұрушылық байқалуда, жастар жаңа қызығып болашақ жаңа геолог болмаса да басқа да осы ғылым бағытындағы маман иесі боламын деп әртүрлі сұрақтар қойып, әрине енді қазіргі таңда енді былай ақпарат көздері көп болғанмен де, бірақ та жаңа Қаныш Имантайұлы енді айтамыз ғой, 21-ші ғасырдың феномені деп. Сондықтан да ол Қаныш, енді біз жастарға Қаныш қалай жетті сол жолға, жаңағы бастапқы жаңа туған жерінен бастап, сол жерден бастап жаңа білім алып, сусында одан кейінгі жаңа студенттік жолы, тағы да басқа енді басында қиыншылықтары болған, жаңа кейіннен барып жаңа жұмыс, еңбек, қызметі туралы онда да тағы да біраз басына өткерген оқиғалар туралы, сосын жаңа қызықты мәліметтер, яғни оның сапарлары, жаңа Англияға барған, тағы да басқа мысалы ел аузында жүрген соларды мысалы студенттерге айтып, оқушыларға айтып біраз жаңағы жиындар, кездесулер өткізген жөніміз бар. Тамаша. Жалпы осы қазіргі таңда өзіңіз осы білім география бойынша білім беру бағдарламасының жетекшісісіз. Осы білім беру бағдарламасына қатысып жатқан жастар туралы айта кетсеңіз, осы география бағытында қазір ізденістері қалай болып жатыр? Енді әрине география енді қазіргі таңда география ғылымы ол өте көне ғылым болғанмен, бірақ та қазір жас ғылым, және де мына географияның ішінде жаңағы сіз айтқандай жаңа қазіргі кезде ақпараттық нелерді қолданып жаңа геоақпараттық жүйелер дейміз, жаңа бағыттар дамып жатыр. Оның ішінде де енді келген студенттер мысалы міне қазіргі таңда міне осы аптада міне бізде міне бүгіндері ғылым декадасы басталып жатыр, ғылым айлығы. Сол ай ішінде мысалы студенттердің конференциялары қарастырылады. Енді келесі аптада сол кезде студенттер жаңағы өзінің зерттеулерін, енді кішігірім зерттеулерін не баяндама жасап жаңа қорғап мамандардан өз бағаларын алады. Бұл да бір енді жаңағы жастардың ғылымға деген бет бұруына алғашқы қадамдары деп ойлаймын. Енді алда да тағы да осымен шектелмей, енді осы жыл аясында әлі де жаңағы бұл жұмыстар жалғасын табады. Студенттерді дайындау барысында енді біз осы Қаныш ағамыздың жаңағы жасаған еңбектерін, жаңа қалдырған мұраларын әлі де дәріптеп отырамыз, студенттерге үнемі айтып, болашақта да осы келер жылда тағы да бір жоспарларымыз бар. Соның бәрін барысында енді егер мүмкіндік болса келер жылғы жоспарлармен де бөлісе кетсеңіз болады. Жалпы қазіргі таңда осы ауқымды жоспарлар тыңғылықты орындала отырып үлкен бір нәтижелерге кезек беруде. Солға осы бір жоспарларға да тоқтала кетсеңіз өзіңіз. Әрине, мысалы биылғы жыл енді мысалы өткен жолы мына енді жастарды тарту барысында мысалы өткенде де мына экологиялық мектеп дейміз, олар да мысалы биылғы жылы сол Қаныш Имантайұлы Сәтбаевына қарсы жазда далалық не ұйымдастырмақшы, олимпиада жарыс деген республикалық көлемде сол кезде мына далалық жағдайда Баянауыл ауданында сонда жарыс өткізіп, сонда нақты минералдармен жұмыстар ұйымдастырып далада жаңағы жондай жоспарлар бар. Енді өткен жылы біраз бөлісіп талқыладық. Енді одан кейін де келер оқу жылында енді тағы да өзім студенттермен сонда жаңағы Баянауыл төңірегінде Баянауыл аумағына жаңағы студенттік экспедиция жасаймыз ба деген өзіміз
сонда кішігірім немесе ойымыз. Жалпы тоқтала кетсеңіз, осы Қаныш Имантайұлы зерттеген барлық минералдардың барлығын зерделеп отырып, далалық экспедиция жұмыстары ұйымдастырылмақ. Жалпы оған қатысатын жастар және қатысатын ұстаздар жайлы айта кетсеңіз жалпы. Оның басығасында енді осы география ғылым саласымен тығыз байланысты жандар қатысады. Дегенде жалпы бұл шарада не ұйымдастырылады және осы қатысушылар басым көпшілігі неге назар аудару қажет, қандай нәтиже күтіледі осындай табиғи экспедиция аясында? Сондай экспедициялар барысында енді бастапқыда біз жаңағы табиғи минералдардың орналасу жағдайын, далалық жағдайда оларда енді негізгі біздің шаруа ол жаңа сол минералдарды анықтау. Жалпы біз білеміз енді қазіргі таңда мысалы 5000-дай жуық минерал болса, оның ішінде өзінің оның жекелеген кластары болады, сосын олар кейіннен енді минералдар бірігіп тау жыныстарын құрайды. Оларды жаңағы анықтау былай қарапайым тәсілдер болады. Қандай да бір жаңағы тау жынысы кездессе, сонда жаңағы қандай қай түріне жататынын анықтау жаңағы қарапайым. Оны анықтап беру керек дәл сол жерде. Иә, енді белгілі бір құрал жабдықтар болады, соған сәйкес қай түріне жататынын жаңағы қаттылығы дейміз, түсі дейміз, жаңағы түзілімі, құрылымы деген сияқты өзінің бір нелері бар, көрсеткіштер солға қарап анықтап далалық жағдайда. Сосын барып, сәйкесінше тексеріп, белгілі бағаларын алады. Негізі осы минералдарды зерттеуге деген жастардың қызығушылығы жоғары ма қазір? Әрине, жастарға қазіргі таңда айтамыз, былай теориялық білімнен көрі, мына тәжірибелік қолмен ұстап, көзбен көріп, соған қазір қызықты да. Тәжірибеге басымдылық жасап жастар. Енді жалғастыра отырайық. Жалпы енді жаңағы айтып жатырмыз ғой, осындай ашық аспан астында иә табиғи минералдарды зерттеу жұмыстары деп кәдімгідей жастар қатысушылар осы минералдарды қолмен ұстап кәдімгідей зерттеп зерделеп құрылымын құрамын барлығын өздеріңізге осы баяндап беретін болмақ. Бұл да бір Қаныш Имантайұлының осы биылғы тұспа тұс келіп жатқан 25 жылдық мерейтойы аясында өткізілмек екен және одан кейін де жалпы жиі ұйымдастырылады ма осындай табиғи ашық аспан астындағы зерттеу жұмыстары жастар арасында оқушыларға? Әрине, мына оқушыларға енді биылғы мерейтойы аясында болатынша, ал енді жалпы мына студенттерге біз енді жыл сайын бізде былай айтқанда жаңағы география мамандығын дайындау барысында далалық практикалар қарастырылған. Сол практика аясында, яғни біз жаңағы екінші курста, бірінші курстан кейін Павлодар облысы өңірінде экспедиция ұйымдастырсақ, үшінші курста жаңағы сыртқы дейді мына зона аралық, яғни өз өңіріміздің тыс аймақтарға шығамыз, мысалы шығыс қазақстан Алматы облысы деген сияқты, сол жақтардың да жаңағы студенттер бірінші алдымен өз аймағымызды зерттейді, содан кейін барып жалпы Қазақстанның жаңағы географиясын зерттеуге мүмкіндіктері бар. Осы шаһарымызда жалпы басқа аймақтар қандай аймақтар екен білсе кетсеңіз, жиі баратын осындай? Жаңа айтып отқан енді мына шығыс Қазақстанға барамыз көбінесе, мына енді бізде мына жазықты аймақ болса көбінесе шығыс Қазақстанда таулы ландшафтар сол жаққа мысалы көтеріліп, басқадай жаңағы табиғат зоналарын көруге мүмкіндіктері бар. Иә, басқа аймақтар деп жатырсыз, осындай зерттеулер нәтижесінде ерекше атап өтетін нәтижелер болды ма? Мүмкін ашулар болған шығар, осындай бір жалпы жұмыс балаларға білім беру, оқушыларға білім беру мақсатында ұйымдастырылған шара аясында. Әрине, балаларға енді балалардың өзіне жаңа айтқандай өздері көріп барып соның өзі оларға бір үлкен жаңалық болады. Әрине, мына теледидардан мысалы интернет жаңағы несі жүйесінде барлығы бар ғой енді қазір, бірақ та енді өздері сол жерге барған кезде сол жаңағы сол жердің табиғатын, жаңағы климатын, сол жердің жаңағы өзгешеліктерін көрген кезде әрине басқадай қабылдап, басқадай жақсы әсерлер алады. Оны сосын кейін былай өмір бойында сақтап жүреді. Тамаша. Жалпы енді жалғастыра отырайық, осы білім беру тақырыбынан алыстамай ақ қояйық. Қазіргі таңда енді осы география саласы бойынша білім алып жатқан жас ғалымдарымыз өздерінің оқу орындарында да осы қажетті минералдармен зерттеу жұмыстарын жүргізеді ме? Оларға енді бірден осы табиғи орындарға шықпастан бұрын бірінші өз кезектерінде зерттеп үйрену керек, яғни бұл зерттеу жұмыстары кезінде не нәрсеге баса назар аудару қажет олар? Сол туралы айта кетсеңіз жалпы. Әрине, кез келген жаңағы далалық саяхаттар, жорықтар алдымен бірінші теориялық дайындық болады ғой енді, онсыз болмайды. Жалпы кез келген зерттеулердің басында дайындық жұмыстары жүргізіледі, алдымен жаңағы соның бірінші мына
аудиториялық жағдайда қарастырып, соны жаңа меңгеріп, әбден пысықталып байын болған кезден кейін ғана, бірақ жаңа зерттеулерге, далалық жорықтарға шығуға мүмкіндіктер болады. Тамаша. Жалпы, енді бұдан бөлек жаңағын айтып өткен болатынсыз, басқа да шаралар ұйымдастырылады деп, жалпы сол шараларға тоқтала кетсеңіз, Қаныш Сәтбаевтың мерейтойына орай ұйымдастырылатын, жалпы алда өткізілетін шаралар легіне өзі жеке тоқтала кетсеңіз. Енді біздің өзіміз жаңа университетте, мысалы жаңа білім беру бағдарламасы аясында біз енді мына ғылыми нелер ұйымдастыру ойымыз бар. Яғни ғылыми дебаттар, яғни қазіргі таңда мынандай ой туындайды, яғни мына пайдалы қазбалар дейміз, жаңа Сәтбаев мысалы ашып кеткен, соларды мысалы қазіргі кезде біз толыққанды игеріп жатырмыз да. Бірақ та мынандай қазір не болады, студенттерге мынандай ой, яғни дебат болғаннан кейін бір жақ қарсылас, бір жақ жаңа жақтаушы, біреу жақ жоқтаушы болады. Соған сәйкес, яғни минералдарды қазіргі кезде толық пайдалануымыз керек пе, әлде оларды кейінгі ұрпаққа қалдыруымыз керек деген сияқты сондай неміз бар, жоспарымыз бар. Яғни олар жаңа қазір бәрін пайдаланып, экономикасына жаратуымыз, немесе кейінгі сақтап ұрпаққа, қазір енді қорларды көбіне тиіспеу керек деген сияқты сондай оймен бір ғылыми дебат ұйымдастырамыз ба деген тағы да бір ойымыз бар. Иә, осы тұста өзіңіздің географиялық жетекші маман ретінде өзіңіздің осы тақырыпқа байланысты ойыңызбен бөлісіп өтсеңіз. Осы сұрақты өзіңізге жолдайын, қалай ойлайсыз деген сияқты. Иә, енді мына қазіргі таңда біздің енді жалпы экономикамызда негізінен осы пайдалы қазбаларға жаңа айтылған Қаныш Сәтбаев салып кеткен осы сол нелерді қазір толықтай игеріп жатырмыз ғой. Әрине енді көптеген біздің Павлодар өңіріміз алатын болсақ, мысалы көмір кендеріміз, ну бірақ та мына жалпы ғылымда география жалпы ғылымда мынандай не деген бар, ресурспен қамтамасыз етілу деген бар. Яғни мына біз қазіргі кезде мұнайды қорын пайдаланамыз, ол енді мына қазіргі орташа өлшемдермен 50-60 жыл дейді, көмір қоры дейді 100-200 жыл дейді. Енді содан кейінгі біздің өміріміз не болады деген сияқты көрдіңіз. Сол үшін енді қандай да, яғни әрине барлаулар жүргізеді, но бірақ та сондай былай айтқанда тұрақты шамалар бар. Енді одан кейін 50-60 жылдан кейін не істейміз, мұнай бітсе сол кезде енді жаңағыдай енді студенттерге ой айтасың, олар зерттейді ғой. Енді қазір пайдалануымыз керек, немесе қазір басқа да жаңа түрлерін зерттеуге, мұнайды экономикада басқа бағыттарға дамыту керек па деген сияқты. Мысалы біздің енді өңіріміз өзі көмірге, егер мысалы жаңа 100 жылдан кейін немене болады, мысалы екібастұз мына май көбі көмір деген сияқты, біздің жылу электр станцияларымыз тағы да басқа да барлығы бір неге жаңа шоғырланған ғой, жалпы экономикада қарайтын болсақ. Сондай сияқты енді әрине оны жаңағыдай жаңа бағыттарды дамытып, яғни қорларды көп емес, яғни шамалы түрде жаңа пайдаланып іске жаратуымыз керек та қазір басқа да салаларды, басқа бағыттарды іздеп соларды қолдану. Өйткені оған енді мысалы басқа шетелдерде бар ғой, ресурсы жоқ елдер, олар қалай солардың мысалы деген сияқты. Жалпы алатын болсақ, барлық елді осындай ресурс жағынан, иә минерал жағынан қадағалап отыру керек, алдын ала жоспарлап отыру керек, яғни соған әкеліп соққан дұрыс болып табылады барлығын. Енді қарасақ, өзіңізбен бірге сұхбат қарап отырып уақыттың қалай өткенін байқамай қалыппыз. Жалпы бағдарлама барысында шынымен де тың және қызықты деректер ұсынылды. Енді алда қойған жоспарларыңызға, мақсаттарыңызға тек қана сәттілік өзіңізге бірінші кезекте. Енді осы орайда сөз кезегін өзіңізге берейік. Көрермендерге деген жылы лебізіңіз, ізгі тілегіңіз болсын, сөз сізде. Енді мына бүгінгі Қазақстан ғылым күнімен барлығыңызды құттықтаймын, және ғылымға қатысы бар жалпы осы еліміз халқын. Енді әрине қазіргі таңда ғылымға бет бұрыс болып жатыр, жалпы үкімет тарапынан ғылымға көптеген қаражаттар құйылуда. Яғни ендігі нәрсе сол жаңағы ғылымның жаңағы біздің өндіріске, экономикаға әсері болса жаңағыдай дамытуға. Сондықтан да енді ғылыммен айналысу керек, ғылымның нәтижелерін қолдану керек, жаңағы жас ұрпақтарды осы ғылым бағытында жаңағы ізденістерге шақырамын. Иә, Мұрабек мырза, осы тұста сізге де алғыс білдіреміз. Болашақтағы жоспарларыңызға тек қана ғылыми табыс тілейміз. Иә, құрметті көрермен, келесі кезекте біз өнер білім тақырыбынан өнер тақырыбына ауысатын боламыз. Ендеше аздаған үзілістен кейін сұхбатымызды бірге тамашалаңыздар. Yeah.
Павлодар и Джисказган связывает имя Ханыша Имантаевича Сатпаева. Именно благодаря природной интуиции и упорному труду байнаульского гения на карте мира появился город Джисказган. Большой Джисказган, который по праву называют детищем Сатпаева. Наша съемочная группа сегодня направляется в область Улутау, в те самые места, где начиналась трудовая биография первого казахстанского геолога. Поехали с нами. Ғалымға азық берер қайнар көзі кітап бетімен, лаборатория аумағымен ғана шектелмейді. Өмірді танумен, еңбек адамының жасампаз ісін танумен кең өрісін табады. Қаныш Сәтбаев. Я құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Осы тұста біздің эфирімізге құттықтау сөз келіп отыр екен. Жалғастыра отырайық, жалпы жаңа күн бағдарламасы тікелей эфирді пайдалана отырып, дәл қазір туған туысқандары Виталий есімді көрерменімізді құттықтап, бүгінгі келіп жеткен жеке меншік мерекесі туған күнімен құттықтау жіберген болатын. Және бір қазаға Қазақстаннан дәл қазір біз шет елге керемет бір құттықтаудың ретін жібермекшіміз. Я ендеше, Виталий Мырза, өзіңізге осы қазақстандық жаңа күннен Германияға әуезді ән ұсынғымыз келіп отыр. Ендеше, құрметті көрермен, барлығымыз әуезді әнді бірге тыңдайық.
қоғам тынысын деп басып. Аймақтың айшықты оқиғалары мен өзекті мәселелері, саясат, экономика, әлеуметтік мәселелерді көтеретін әр түрлі бағыттағы бағдарламаларды ұсынып. Эфирде тобыл тынысы, ақпараттық танымдық сазды бағдарламасы. Түйінсіз тізгінші Дүйсен Молдашұлы. Эфирде әдеттегідей кеш жарық бағдарламасы. Маңызды шаралардан жедел ақпарат беретін тілшілер қосыны бар. Өңірдегі айшықты оқиғалар, өзекті мәселелер мен жағымды жаңалықтарды біздің арна тілшілері жеткізеді. Тәулігіне 14 сағат эфир тарататын, 400-ге жуық бағдарламалар көрсететін, 900-ден аса қызметкері бар. Еліміздің әр өңіріндегі 14 аймақтық филиалы республикалық арналармен тең дәрежеде қызмет ұсынып жүрген. Сіздермен бірге оңтүстік, Алтай, Ақжайық семей телеарнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Ең ауқымды корпорация, ең ірі медиа әулет — Қазақстан телерадио корпорациясы. Я, құрметті көрермен, ертерек айтып өткендей, өнер тақырбына да келіп қалыппыз. Осы тұста біздің студиямызға келесі өнерпаздарымызды келіп отыр екен. Қош келдіңіздер. Ең бірінші өздеріңізбен таныстырып өтсек, Рауан Ешкен, Алтынай Таласбаева және Нұрай Қоңыратбаева. Көңіл күйлеріңіз қалай? Рахмет, бәрі жақсы. Керемет. Тамаша, бәрекелді. Осы орайда көрермендерге де бір ақпараттар легін бере кетейік. Баршамызға белгілі, иә, өнерпаздарымыз жалпы биыл Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың мерейтойы 125 жылдығы бүгінгі күнге тұспа-тұсып келіп отыр. Осы орайда да Павлодар қаласының өнерпаздары түрлі бағыт-бағдарда іс-шаралар ұйымдастырмақ. Павлодар облыстық филармониясының бастамасымен өнер қамқоршысы шарасы өткен болатын. Жалпы соған да қатысып көрермендерге жалпы осы мерейтойдың лебін сезінуге үлкен мүмкіндіктер сыйлап жатырсыздар. Енді бағдарлама барысында өздеріңізбен де өнер тақырыбымен өрбіткіміз келіп отыр. Жалпы айта кетсеңіздер, қазіргі таңда өнер бағытында түрлі шеберлік сағаттар ұйымдастырыла отырып, өздеріңізді түрлі байқауларда сынауға мүмкіндіктер бар. Жалпы өздеріңіз қазіргі таңға бүгінге дейін қандай ауқымды байқауларға қатыса отырып, көпшілікте көрермен назарына, тыңдарман назарына үлкен жүлделі орындармен, ерекше туындылармен көзайым болып жатырсыздар. Бірінші кезекте кімнен бастаймыз? Баста берейік. Осы жылда, жылдың басында біз Дельфи ойындарында Астана қаласында байқауға қатыстық. Ол республикалық деңгейде өтті. Біз Прима қобыз және Қыл қобыз аспабында ансамблмен қатыстық және де үшінші орын иегері болдық. Тамаша, құттықтаймыз. Рахмет. Одан кейін үлкен ауқымды конкурстарын айта кетсек, ол Құрманғазы конкурсы. Ол кезде 16 жастан 40 жасқа дейін музыканттар қатысты. Қыл қобыз, домбыра, шертер, сыбызғы, сасырна аспаптары, қазақтың төл аспаптары. Және де сол конкурста біз Павлодар қаласынан екі қыл қобызшы бардық. Павлодар қаласынан. Нұрай мен бірге? Әлде? Жоқ, мен және де басқа колледжда. Жалғастыра отырайық. Бұдан бөлек, жалпы Нұрай, өзің жалғастыра кетсен, қандай байқауларға өзің қатысып, үздік нәтижелерге ие болып жатырсың? Байқауларды айта кетсек, бағана Алтынай айтты ғой, Дельфи ойындары. Сол кезде біз бірге қатысқанбыз. Сосын оның алдында тағы сол жылы Павлодарда Отан әні деген сайысына қатысқам. Және Астанада тағы бір сайысқа қатысқам. Тамаша. Ал жалғыз ер азамат, иә, өзің студиямызға сыбызғымен келген екенсің. Рауан, өзің туралы айта кетсең. Мен әлі конкурста да қатысқан жоқпын, себебі мен бұл колледжда алғашқы рет музыкалық теорияны білім оқып жатырмын, бірақ бір ай соңын мен Алтын әуен деген конкурста сыбызғымен қатысамын. Дайында сүндесінде. Yeah, мен және әрі бір адам. Енді бағдарламаға аспаптарыңызды арқалай келген екенсіздер, сондықтан көрермендерімізге де үнін естіртпесек болмас. Бірге орындаймыз ба, әлде әрқайсымыз жеке-жеке көрермендерге керемет әуезді әнді тарту етеміз ба? Жеке-жеке. Кімнен бастаймыз? Нұрай. Қандай аспапқа кезек берейік? Прима қобыз аспабы. Ол Прима қобыз аспабы. Ол қыл қобыздан айырмашылығы көрініп тұр, скрипкаға ұқсас.
на жерде шектер металдық болып көрін болады, және дауысы скрипкаға ұқсас. Қазір қандай туынды орындайсыз? Туындының аты Жумальдинова пьеса. Керемет. Тамаша. Шынменде ерекше үнді, ерекше дауысты аспаппен көрермендерге керемет туынды ұсынып жатырсыздар. Алғыс білдіреміз. Енді жалғастыра отырайық. Өздеріңізге жалпы өнерге қалай келдіңіздер? Өнерге құштарлық қалай пайда болды? Сол жайында айтып өтсеңіздер. Алтынай, өзің бастасын. Өнерге мен 5 жасымда біздің музыкалық колледж, дарынды балаларға музыкалық интернат мектебіне бірінші сыныпқа түстім. Осы құлғып заспауына, Нагишбаева Рошан Абылайнаның сыныбына. Сол 6 жасымнан бастап, қазір күнге дейін осы аспапта ойнауында. Ең бірінші осы аспапқа келгенім, осы аспапта аққудың дыбысы, қасқырдың, желдің үнін соған ғашық болып. Қазір саласың ба дауысын? Иә, әрине. Көрейік. Желдің дыбысын көрсетейік. Желдің дыбысын. Тамаша. Аққудың дыбысын көрсетейік. Енді қасқырдың көрейік па? Тамаша, шынменде ерекше екенін. Жалпы осы аспапты таңдауға қызығушылық осы керемет үндерден басталған екен. Бұдан бөлек жалпы ең алғашқы туынды ойнай бастаған кезде жалпы аспапты толықтай меңгере бастадың, қандай әсерде болдың осы уақытта? Негізі басында өте қиын болды. Бірінші бізде, бірінші екінші ол бізде постановка қой болды. Қолдың дұрыс жүруі, солай басталды. Айта кеткенде әрбір өнерпаз адам көптеген аспаптардың құлағында ойнайды. Сен осы қылғобыздан басқа қандай аспаптарды білесің? Құлғобыздан басқа жетіген аспабын меңгергем. Шан қобыз, нар қобыз. Нар қобыз ол осы дәл құлғобыз сияқты, бірақ өзі екесе үлкен, және де дауысы баритон.
контрабас. Я сұхбат барысында үзіліске де уақыт келіп қалыпты. Ендеше құрметті көрермен, сұхбатымызды аздаған үзілістен кейін ары қарай жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Мен мына қызбен бір қатарда отыра алмайды екен. Сен барлығын біліп тұрып әдейсің бе, Дана? Мені аңсарда айтам. Өмірде болатын сәйкестіктерге таң қалып тұрмын да. Қайдағы сәйкестік? Сен бәрін әдейсің құрсың. Мен білсем, біздің шеф оған ғашық сияқтысың. Аңсар Ерденова, мынау не? Өзіңізді кіммін деп санайсың? Ең алдымен оның сеніміне кіріп, ойдағыны жүзеге асыру керек. Меніңше сізге сондай аңсар ұнайтын сияқты. Аңсардың жанында бір қыз пайда болды. Ақшасы үшін басын айналдырып жүрген көрген. Біз жалғастырамыз. Осы тұста Алтынай өзіңмен бірге осы қасқырдың желдің дыбысын салып керемет сұхбат құру үстіндеміз. Ендігі кезекте біздің құрметті көрермендерімізге бір қонақ кәде сұрасақ. Менің орындайтын киім Ерден. Құқыласын Ерден кие. Жалпы бағдарлама барысында кербез өңге көз жүгірте көрермендерге де осындай әуезді әнмен керемет аспаптың үнімен баурап алуға мүмкіндік туып жатыр. Жалғастыра отырайық. Жалпы Алтынай өзің туралы біліп жатырмыз. Жалпы музыкаға өстігің қалай пайда болғаны жайлы. Енді жалғастыра отырайық. Жалпы Рауан өзің айта кетсен, сыбызға аспабын бүгін ала келген екенсің. Бұл аспапқа қызығушылық қалай пайда болды өзіңде? Бұл аспапты алғашқы рет мен ойнап жатырмын. Біздің колледжде арнайы туыстас аспап бар, сабағы бар. Ол бірінші курста бәріміз оны өтеміз. Мысалы, прима қобыздар қыл қобызды үйренеді, қыл қобыздар прима қобызды. Домышар жетеген немесе сыбызғыны өтеді. Маған сыбызғы ұнаған, солай деп, мен бұл аспапта ойнайым. Бұл аспап шпон материалдан жасалған шпон, ол бұл древесиннің үсті. Тамаша. Қазір бағдарлама барысында, енді бірден өзіне кезек берейік. Жаңағына бағдарлама барысында әрқайсымыз жеке-жеке керемет туындылардан көрермендерге бөлісе кетеміз деп айтқан болатынсыңдар. Жалпы өзіне қонақ кәде сұрасақ, осы сыбызғының кербез үнін көрермендерге ұсынайық. Күй кербез қыз, халық күйі. Тамаша. Thank you.
А, бәрекелді, рахмет. Рауан бағдарлама барысында көрермендерге деген керемет әуезді, керемет әуен үшін өзіне. Енді жалғастыра отырайық, жалпы музыка тақырынан алыстамайық. Осы орайда жалпы жаңағына байқаулар туралы да бөлісіп жатырсыздар. Дельфи ойындарына да қатысқан екенсіздер. Және бұдан бөлек алдағы уақытта міне Рауан өзі бөлісіп айтып кеткен болатын, алда ерекше жобаға қатысу ойда бар деп. Ал қыздар өздеріңізде ше осы қасиетті қобызбен дайындала отырып, алда қандай бір байқауға қатысу өздеріңізде жоспарда тұр? Алтын, өзің айта кетсең. Бізде қазір жақын орада 4-ші маусымда бізде Отан әні деген конкурс өтеді. Ол біздің колледжда ұйымдастырылып жатқан конкурс, және де ол республикалық деңгейде өтеді. Сол конкурсқа дайындалып жатырмыз. Дайындықты бастап кеттіңіз? Иә, бастап кеттім. Иә, осы тұста мен Нұрайға сұрақ қойғым келіп отыр. Неліктен прима қобызды таңдадың? Мысалы, алтын өзі айтып өткендей, оған осы қасқырдың, желдің дауысы қызықтырса, сені не қызықтырып еді ең басында? Мен прима қобызды 3-ші сыныпта көргем. 3-ші сыныпқа бізге Жанна Ғалмединна деген мұғалім келген. Ол бізге айтқан, вот кім прима қобызда ойнағысы келеді деп. Сол жерге мен жай барып көргем. Ол аспапты әлі білгенде жоқпын. Сосын ол аспапты көргенде, сосын мұғалім маған ойнап бергенде, мен ойладым, менде ойнағым келеді солай деп. Солай қызығушылық пайда болды. Сосын мен дайындалып музыкалық колледжге түстім. Бас кезінде мүлдем бұл аспап туралы мүлдем көргенде, естігенде, білгенде жоқсыз? Жоқ. Қазір мінекей ең алғашқы туындыны ойнап үйренген кезде қандай әсерде болдыңыз? Мақсатқа жеттіңіз сол уақытта? Қуанышты, өйткені көп дайындық болды. Көп сағат дайындаласың, постановканы қоясың, өте қиын болды. Бірақ сосын ойнағанда, әуенді сезініп ойнағанда өзіңді жақсы сезінесің. Тамаша. Жалпы бүгінгі бағдарламамыз Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың 125 жылдық мерейтойы аясында түрлі осы шаралар ұйымдастырылып отыр. Сол бағдарлардың арасында осы Павлодар қаласының өнерпаздары да түрлі шаралармен мерейтойды атап өтіп жатыр. Соған байланысты да бүгін студиямызға осы әуезді әнді серік еткен жандарды студияға шақырып, қонақ қылдық, алғыс білдіреміз өздеріңізге. Алдағы жоба жоспарларыңызға мүлтіксіз жетіңіздер дегіміз келеді. Тек қана сәттіліктер серік болсын. Ал қымбатты көрермен, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалған екен. Жалпы осы орайда бағдарламаны пайдалана отырып, тікелей эфирді пайдалана отырып, дәл қазір біздің WhatsApp желімізге тағы бір құттықтау келіп түскен екен. Құттықтай кетсек. Дәл қазір эфиріміздің көрермені Асайынова Раукеш Әлімжан қызын туған туыстары келіп жеткен мерейтойымен құттықтайды. Немерелеріңіздің қызығына тоймай, аман сау жүре беріңіз деп жазған екен. Раукеш ханым, дәл қазір бізде өзіңізді келіп жеткен мерекеңізбен құттықтаймыз. Өте мерейлі болсын, өйткені дәл қазір ғалым, геолог, академик Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың туған күнімен тұспа-тұс келіп жатыр екен. Өте ерекше дата деп айтуға болады. Иә, тек қана еңбегіңізге табыс, денсаулық және де зор бақыт тілейміз. Және де келесі біздің эфиріміздегі әуезді ән де тек өзіңізге арналады. Иә, қымбатты көрермен, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Қоштаспаймыз, сау саламатты болыңыздар. Дарытқан бойыма қасиетім, асқар тау ардақтым басиетім. Әкешім алысқа жетелейді, өзіңнің ақылын өсиетім. Ойламас баладан басқа уайым, анашым өзіңді бақсанайым. Өліп түні құңды, ағарды таң менен ақсамайын. Әкешім, анашым, күн мен айын, үйреткен сөзіңнен үлгі алайын. Түрінде далада
қандай пейілінің Жай қалған жасыл бақ, жай қалған жасыл бақ гүл болайын Әкешім таусылмас байлығымсыз Алатау шыңындай айбынымсыз Жанымда жарқырап жүрсең мәңгі Еркелеп өтерем қайғы мұңсыз Тербеті бәлілеп өсірбен Жүректің мейірім бесігімен Анашым өзіңнің ақ тілегі Пештің аттасам есігінен Әкешім, манашым, күн мен айым Көрейін сіздерді бірге лайым Көрікті көктемдей көңіліңді Жай қалған жасыл бақ, жай қалған жасыл бақ гүл орайым Жасыл бақ жай қалған жасыл бақ гүл болайын Әкешім, манашым, күн мен айым Көрейін сіздерді бірге лайым Көрікті көктемдей көңіліңді Жай қалған жасыл бақ жай қалған жасыл бақ гүл болайын